көрме демекші Гүлмира, жақында Алматыдағы Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайында мәңгілік ел тақырыбында ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай көрме өткен болатын. Жақсы, ал енді әріптестеріміз әзірлеген бейнесюжетке кезекті берейік. Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі мен Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайы тарихи жанрындағы бейнелеу өнері туындыларына ұлттық конкурс жариялады. Байқау ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған. Тарихшылар мен жазушылар, философтар мен қатар, суретшілер де ел тарихының рухани мәдениетінің қалыптасуына өзіндік үлес қосты. Бабалар аңсаған тәуелсіздік деп аталатын ұлттық байқауға Дәурен Қастеев те қатысады. Ол байқау тақырыбына арнап, аңырақай шайқас атты картинаны жақында ғана тәмамдады. Достаточно актуально эта тема. Балалар аңсаған тәуелсіздік байқауы биыл қаңтар айында жарияланды. Мемлекетіміздің маңызды тарихи оқиғалар мен тұлғаларын көркемдік бейнелі көріністерді зерделеу және оларды беру тәсілдері арқылы патриоттық сезімін оянады. Бұл мемлекеттік байқау бейнелеу өнері шеберлігінің кәсіби көркемдік деңгейін жетілдіреді. Защищали, отдавали жизнь за нее. Осы шарада суретшілерге Қазақстан мәдениеті мен бейнелеу өнерінің тарихына өздерінің жеке салмақты үлестерін қосуларына, келер ұрпаққа еліміздің басты көркемдік ордасына мәңгілік сақталатын көрнекті туынды қалдыруына зор мүмкіндік туып отыр. Биылғы жылы бәрімізге белгілі еліміз үшін үлкен мерейтой жылы. Бұл Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 25 жыл толып отыр. Осы үлкен ұлы мерекені атап өтуде біздің музейде өзі жаңа идея, жаңа ой ұсынып үлкен жобаны қолға алып отыр. Бұл жоба Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойына арналады. Сонымен қатар қазақ халқының тарихына арналған ұлттық конкурс. Бабалар аңсаған тәуелсіздік атты ұлттық конкурс. Жылдың басында Қазақстан суретшілері мен мүсіншілері арасында жария етілген байқауға өнер иелері қызу атсалысуда. Мақсат қазақ ұлтының тарихын жаңа көркем образдар жасау арқылы дәріптеу болашақ ұрпаққа аманат ету. Байқау талабы бойынша ұсынылған жұмыстарда 20-шы ғасырдағы тарихи оқиғалар көрініс табу қажет. Сонымен қатар ұлы тұлғалардың, батырларымыздың бейнелерін көркемдеп, сомдап нанымды жеткізу болып табылады.